Жылдам хабарнама. Министрлік Түркістан облысындағы су тасқында видеосын жариялады. Сәлеметсіздер ме достар? Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписете және де бір ғана лайк түймесін басып, видеоны соңына дейін қараңыздар. Бүгін таңертең тасқан су Кентай, Түркістан қалалары және облыстағы 3 ауданды басып өтті. Құтқарушылар тек аулаларды су астында қалғанын айтты. Тұрғын үйлер зардап шеккен жоқ. Қазір Кентай және Бәйдібек аудандарында су деңгейі төмендеді. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және достарыңызға бөлісе отырыңыздар.